Өмір заң екен ғой, кездесу мен қоштасу. Сондықтан дәл қазір шымылдығымыз жабылсын. Шымылдық жабылды және Бексұлтан өзінің орнынан тұрайын деп жатыр ма, білмеймін. Кімді қарсы алғысы келіп жатыр, үміткер келді мекен деп ойланып қалған шығар. Бірақ осы жолы үміткер кімге келді екен? Мерей дейді. Үміткердің таңдауы мерей болуы мүмкін емес. Өйткені үміткер жігіт. Ұл босын мен мін деп қояды. Алина. Алия. Кімге келді екен үміткер? Атагүл, Атагүлге келген шығар. Атагүлге келді дейді, білмеймін енді. Үміткердің таңдауы Алия. Алия, қалыңыз қалай? Жақсы. Жақсы. Иә, шығайын ба, шықпайын ба деп бір күдікпен шыққандай болдыңыз ортаға. Барлығы дұрыс па? Дұрыс. Сіздің алғашқы үміткеріңіз? Дауысыңыз бәсең шығып жатыр. Иә. Не болып қалды? Мә, бір түрлі екен. Бір түрлі? Иә. Білмеймін. Әй, бекошай. Алия, дайынсыз ба жалпы жаңа таныстыққа? Үміткер келіп тұр. Келіп тұрғаннан кейін танысып көрейік. Жоқ, тек қана келіп тұрғаннан кейін ғана қабылдайын деген дұрыс емес сияқты. Егер сіз шынымен де дайын болсаңыз, жалпы енді осы жобаға дайын болып келдіңіз деп ойлайын негізінде. Барлығын ұмытып, сырып. Назым, құрбыңызға не болды? Мүмкін сіз білесіз? Жоқ, енді ұялып отыр ғой деймін, білмеймін ғой, осыншама тез келеді деп ойламады ма мүмкін. Енді түрік актрисасына теңеп жатыр сұлулығын, сол сұлулықты байқап қалған шығар. Негізі үміткер қабылдауға дайын, себебі кеше кешкісін сөйлескен болады, үміткер қабылдауға дайын. Кармела? Диана ханым негізі... Бурак өсшевит күтуге дайын. Бурак өсшевит? Диана ханым негізі мен ойымша, Алия мен Аруф екеуін араларында әлі шешілмеген мәселе бар сияқты. Мен ойымша тек қана Алиян тарапынан ата-аналары қарсы, сондықтан да екеуі бірге бола алмай жүрген сияқты, бірақ әлі бір-бірлеріне сезім, махаббат бар сияқты. Өйткені мен деген Алия шыққанда Аруфқа қарап отырдым, Аруф қызғанышын білмеймін бір білдіріп отырған сияқты, иә. Және де айтқым келетіні сол орындыққа Аруфты отырғызсақ деген. Өйткені тіпті Алия шынымен де үміткер күтуге әлі дайын емес сияқты. Екеуі араларын мәселелерін шешіп алсын, сосын нақты нүктелерін қойып, кейін үміткер қабылдаса деген ойдамын. Рахмет, Кармела. Бірақ Аруф, Алия, сіздер біз нақты сұрақ қойған кезде Аруф та, Алия да біз дайынбыз, үміткер қабылдауға да, жаңа таныстыққа, арақатынасқа да деген едіңіздер. Бірақ Кармеланың айтуы бойынша, және мен ойлаймын, Кармела көп қатысушылардың атынан сөйледі, ол құбылысты, ол дүниені сырт көзбен барлығы байқап жүрген шығар. Иә, жайықты басын изеп отыр. Аруф, Алия, араларыңызда шынымен де әлі шешілмеген, шешуге тиісті дүниелер, мәселелер бар ма? Аруф. Енді қалай айтсам болады? Жалпы Аруф, қара, елестетейік, иә? Қазір бір жігіт келеді, жаңа үміткер ретінде. Алияны ұнатып тұр, Алияда оны ұнатып қалса, ертең барлығы жақсы болып, тіпті жұп болуға дейін барып жатса, сен барлығына үнсіз қарауға, шыдауға дайынсың ба? Енді өзінің шешімі ғой. Өзі шешеді ғой, оны мен шешпеймін ғой. Қабылдаймын десе, қабылдайды. Сен араласпайсың? Мен араласпаймын. Яғни барлығы ұмытылды,
әркім өзінің жолымен жүреді. Мен ұмыттым деп айта алмаймын, негізі. Шыным керек. Мен ұмытып кеткенім жоқ да қанса. Онда осы сөз естігеннен кейін қай бір есі дұрыс үміткер саған келуі мүмкін, Аруф? Егер әлі сен ұмытпасаң, сенің жүрегің әлі басқа деп соғып тұрса, және ол сенің жаныңда отырса, не істейміз? Білмеймін, Дзен ханым. Қазір ештеме айта алмаймын. Реально. Диана ханым, мен ойымша, Алия осы жобаға Аруфты күнделікті көру үшін, Аруфпен қосылу үшін келген сияқты, өйткені өзі айтып кеткендей, анам басқа қалаға алып кетті. Это не ее желание было. Ол деген әлі Аруфты шын жүрегімен жақсы көретін сияқты, және де осы жобаға келгені басқа үміткерді күту емес, дәл Аруфпен қосылып, осы жерде бірге болу сияқты. Че, мына жерде ше, ренжіменші, енді мына Аруфтың өткендегі әңгімесінен кейін, бүгінгі әңгімесі слишком қате ғой енді. Бүгін келіп осындай, білмеймін, қабылдаса қабылдайды, қабылдамаса көреді, мен мына жерде отырмын ғой деген сияқты. Yeah. Өткенде басқа әңгіме айттың да, редакция сұрады, сен Диана ханым сұрады, осындай ма деп, енді өзің ішіндегін жылап айттың, ол кезде түсіндік енді. Бүгін енді істеп отқан дұрыс емес болып тұр да, бір жағынан Алиянтта қарасам, көзін несімен қарап-қарап қояды да, білмеймін, сезімі бар шақты шымен. Басын бүйтіп шайқап қояды жаңа карамел айтасы. Бек Рахмет, Аруф, Алия, шынымен де егер Кармеланың айтқан сөздерінің жаны болса, онда біз сіздердің мекендеріңізге қарай үміткерлерді қабылдағанымыз дұрыс болмайтын шығар. Және бұл жобаға сіздер әркім, әр қайсыларыңыз өздеріңіздің жартыларыңыз деу үшін келдіңіздер. Алия, Аруф, егер үміткер қабылдауға дайын болмасаңыздар, онда не істейміз? Аруф, өзің жауап бер. Енді не сөйлесіп көруіміз керек, біз сөйлескеніміз жоқ осы келгеннен бастап. Бір-бірімізбен не дейді, арамызда бір үтіт болып қалды. Не болып қалды? Мен ашыланып кетем, сөйлескім келмейді, бір арамызда вообще не болып отқаны жоқ. Осы мәселелеріні сөйлесіп алуым керек па? Мұнда не болып кетті білмеймін, үміткерді шақыра қояйық деп едік. Жайық, сен не байқап отырсың? Кім кімді алдап отыр, кімнің кімге сезімі бар? Жоқ, бұл жерде кім кімді алдап отқанда емес, қазір мысалы үміткерлер келіп отыр, мысалы Аруф айттым, жеке сөйлес дедім алдында. Жеке сөйлесіңдер ме деп едім, Аруфқа барған кезде жоқ, сөйлескен жоқпыз дейді. Енді Аруф дедім, сен енді еркек, ер азаматсың ғой, қыз бала сені саған өзі келіп Аруф сөйлесейік деп айтпайды ғой деймін. Өзің барып сөйлес десем, жоқ, студияда кішкене сөйлескенбіз дейді. Өзің қазір үміткерлер келсе, сендер босқадан босқа үміт бересіңдер, содан үміткерлердің көзіне бір-бірлеріңе махаббат историяларын қайттан аяқта ойнатып отырасыңдар да, ол дұрыс емес деп ойлаймын мен. Аруф, сен өзің жеке сөйлескенің дұрыс болады негізі. Менің ойымша Аруф бата алмай жүрген сияқты бірінші қадам жасауға. Бірақ сіздер отырсыздар, бір-бірлеріңізге деген әлі махаббат сезім оты басылмаса, үміткер қалай қабылдайсыздар? Керісінше бір-бірлеріңіз қатты қызғанып кетесіздер. Рома, сен не ойлайсың? Негізінде енді көп қатысушылар айтып отыр ғой, енді Аруф екі сөйледің бит. Негізінде адамда сезім болған кезде адамның ойы шашаңқы болады. Қазір бұлардың де ойлары шашаңқы болып отыр. Менің ойымша Алия тарапынан да сезім болса, Алия айтты ғой, мен негізі бұл жерге Аруф үшін келген жоқпын, өзімнің үміткерімді іздеуге келдім деп. Бірақ қазір шыққаннан байқап тұрмын, что Алияда да сезім бар екен. Мен ойлаймын, екеуі сөйлесіп көру керек сияқты, нақты шешімге келіп. Рахмет, Рома. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін үміткер студияға кіре ме, немесе бұл жасыл орындыққа келіп Аруф жайғаса ма, барлығын шағын үзілістен кейін білеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар.
қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Жарнамаға дейін шымылдығымызды жаптық, үміткер шығуға дайын. Алайда Алия да екі ойлы болып қалды, Аруф та. Мүмкін да ұмыттым, мүмкін ұмытпадым, бірақ екі ойлы болып отырған жайлары бар. Өткен жұмада әрқайсы өзінің пікірін білдірген кезде, біз жаңа таныстыққа дайынбыз деген сөзді өздері айтты. Я, Бека, естідің? Редакцияға да солай айтты, маған да солай айтты. Және де біз сіздердің сөздеріңізге сендік. Сол сәттен бастап үміткерлер өтініш тастады, толтырды, әрқайсын қарастырдық. Және тіпті бүгін студияға біреуі шығып келуге дайын болып тұр. Сондықтан мен ойлайым, үміткерге деген сыйластық бізде бірінші орында. Әлия, қаласаңыз да деп айта алмаймын, қаламасаңыз да деп айта алмаймын, дей тұрғанмен үміткер келді. Құрмет болсын, сыйластық болсын, ортаға шақырайық. Келісесіз ғой, иә? Әлияның жаңа үміткері келсін. Қош келдіңіз. Кешірім сұраймын, ұзақ күтіп қалған болсаңыз. Иә. Қош көрдік. Танысайық, есіміңіз кім болады? Қай жақтан келіп қалдыңыз? Есімім Нұржан. Нұржан. Шымкент қаласынан болам. Шымкент. Шымкент болғанда Шымкентте Арыс деген қала бар, кішкене оны біреу біледі, біреу білмейді. Иә, білеміз, білеміз. Арыс қаласының тумасым, қазір Алматыда, Қазатқыда оқимын, студентпін. Студентсіз. Жасыңыз? Жасым 21-де. 21-де. Түсінікті. Неліктен Алияға түсті таңдау, және Алияның жасын білетін шығарсыз, е? Жасым білем. Ара қатынас Аруфпен болғанды да білем, отбасылы болғанды да білем. Бірақ түсінесіздер ма, мен ғашықпын. Мен ғашық. Қатты айтылған сөздер емес пе? Түсінбедім. Шынымен де ұнатып тұрмын, ғашықпын деп жатырсыз. Ғашық адам барлығына дайын болады. Тіпті алдында үлкен тау тұрса, сол ару таудың арғы бетінде тұрса, сол таудан өтіп аруды көру үшін сол таудан өтуге дайын болады. Мен білдім, менде вариант нөл екенін де білдім менде. Бірақ менде үміт бар. Сол 1% үмітпен келіп отырмын осы жерге. Батылдық, батырлық деп білемін. Және де тау тұрған кезде біздің шымылдық қандай кедергі дейсіз ғой, иә? Әрине. Ал жарайды, Әлия, сөз кезегі өзіңізде. Үміткер келіп отырмаған еш нәрсе кедергі емес. Барлығына тойтарыс беруге дайынмын дейді. Саламатсыз ба, аты кім? Саламатсыз ба? Атыңыз кім? Нұржан. Нұржан, есімім Нұржан болады. Мен таңдап келгеніңізге қуаныштым. Рахмет сізге осылай келгеніңізге. Бірақ сұрақ жоқ деп. Сұрақ жоқ. Диана ханым, рұқсат па? Мерей, көмектесе ғой. Енді өткенде де мысалы айта кеттім ғой, кішкене мына жерге келеді да үміткерлер ше. Бүйтіп отырады, неге бүйтіп отырады білмеймін мен. Үйінде диванда емес бұл енді. Кішкене сыйлас танытайық. Иә, сүйтіп отырш бауырым, кішкене жарасады екен, сүйтіп отқан саған. Сүйтіп отқан жарасады екен. Жоқ, көрермендерге деген кішкене просто болған қалайым. Диана ханым, ол жерде қаншама үлкен кім? Брат, есімің кім? Бақтияр есімім. Бақтияр плюс мынандай да. Мынау қалай ғашық болды, эфир көрмейтін адам ғой, мен есім Мерей ғой. Маған мен Инстаграмнан көрдім. Мен Инстаграмнан көрдім, брат. Мерей, біріншіден ол сені білуге қажет емес, өйткені ол Алияға ғашық болып тұр ғой. Олға ғашық емес қой, сондықтан сенің есімің ему даже до лампочки. Екіншіден, сен оның алдынан тоже келгенде өзіңді көрсетіп, теперь пусть дай то, что будет попроще сидеть. Еще айтқым келеді, Аруф айтып тұр ғой, өткерді қабылдаймын өзім. Бірақ та мен Аруфты түсінем, адамды ұмыту үшін адам керек. Я мүмкін мен осы жерде отырғанда я адамды ұмытқан жоқпын. Толықтай. Бірақ та үміткерді қабылдап, ұқтым то, что бізде ішіне шықпайды, жақсы махаббат шығады. Просто проблема то, что вот жалпы дым түсінбедік қой. Мен де түсінбедім, шын айтам. Осы айтсам бола ма? Рамазан, аударып берші. Примерно мен түсінгенім бойынша Дарина айтты. Енді алдында өзінің несі болды ғой, махаббат болды, жұбы болды. Арамыздан ештеңе шыққан жоқ, бірақ мен де жүрегім ғашық болдым оған деп кетсе де. Бірақ мен үміткер күтіп, ары қарай жүрегін емдейтін адам табылып қалар шығар деген сияқты. Демек, Аруфқа кеңесі үміткерді қабылдай бер, сонымен бірге ұмытасың деп жатыр, иә? Иә, соны айтып примерно, иә. Дарина, енді түсінікті болды. Міне, Рамазан шынымен де нағыз дос екен Даринаның. Жанат, кім? Кармела,
Агата. Мына жерде Диана ханым айтайын дегенім, алдында эфирде көрген болсаңыздар, мен Аруф пен Алияның екеуіне айтқам, Аруф негізі ұмыта алмаймын деп отыр ғой. Ол ұмытпайды та, мына жерде күнде көріп отса қалай ұмытады, мен соған таң қалып отырмын да. Оның артынан Алия келді. Қалай екеуі үміткер күтейін деп отыр, мен соған таң қалып отырмын. Ол мүмкін іштей күтем деп айтатын шығар, бірақ жүректей жіберген жоқ қой. Мхм. Соған айтайын дегем, мен ойлаймын, біреу екеуінің біреу определиться етіп, біреу мүмкін үміткер болып кетеді. Ары қарай мүмкін жалғастырып көрсін жаңағы махаббаттарын. Қосылсын дейсіз? Қосылсын, иә. Алина? Иә, қосылайық та барлығы осы. Диана ханым алдында мені Хатикаға тең еді ғой. Енді қазір біз нені көріп тұрмыз? Артынан бір Рекс сияқты құрып келген сияқты. Арфтың артынан біріншіден, екіншіден бір қазір отыр бір щеноктар сияқты, чтобы ее приютили, бір аяп оны нететінде мен мүлдем көріп тұрған жоқпын, жұп болатынына сенбеймін. Кім жаңағы үміткер атын білмеймін. Қыздар келісіп алайықшы. Иә, ортаға Алия шыққанда немесе Алина шыққан кезде, иә, бір-бірлеріңізге қарсы пікірлерді білдіріп жүрсіздер. Бірақ бұл білмеймін, зоо дүкен емес, иә. Зоо саябақ емес, сондықтан кішкене пікір айтқан кезде орынды пікір айтайық, оның үстіне үміткер тұр, үміткерді сыйлайық. Кешірім сұраймын, Диана ханым, просто енді алдында сөйтіп мен теңеп кеткенде маған да көңіліме тиді. Бірақ енді қазіргі кезде мен шынымен де үміткер екеуімен жаңағы жұп көрмеймін, өйткені жасы да жаңағы келіспейтін сияқты. Біріншіден екеуі жаңағы сөйлесіп алса деп ойлаймын, арасында мәселе бар сияқты. Содан кейін Алина, сіз айтып қалдыңыз, үміткердің аты кім, естімей қалдым, білмеймін деген сияқты. Үміткер ортаға шықты және өзінің атын да таныстырды, затын да таныстырды. Мұқият болу керек естілу үшін, келесіде жарай ма? Келісіп алайық, әйтпесе мүлдем үміткерге деген сыйластықты көрмей отырмыз. Ол болсын. Қош келдіңіз. Мынау Арстан жаңағыдай Нұржан. Қош келдіңіз. Я, менің жерлесмеген. Менікі де, я, Арстаннан келген. Ой, Арстан. Арстан. Не болды? Арстан келген. Енді мен де Арыс жақтанмын ғой негізі. Қош келдіңіз. Енді мына жерде сізге сұрағым бар да. Мына жерге келдіңіз. Енді алға қойған мақсатыңыз бар ғой. Енді болашақта бір үйдің отағасы болайын, үйленейін деп келдіңіз ғой. Енді қаншалықты дайынсыз? Мен сізден мысалы шынайы көріп тұрған жоқпын. Шынайы дайын екеніңізді болашақта кім біздегі Ару қызымызбен бір жұп болып, болашақта бір шынайы бір өмірде жұп болып кететіндей көріп тұрған жоқпын. Сол себептен қаншалықты дайынсыз жұп болуға? Мен жауап бере салайын, мен білдім барлығының қарсы шығатынында. Мен ең бастысы ата-анамның разылығын алып осы жерге келдім. Мен дайынмын, мен 100% дайынмын. Мен 100% дайынмын. Отбасы болуға, отбасын құруға. Иә, Нұржан мырза, сіз үйдің кенжесі немесе үлкенісіз? Үйдің ең кенжесі боламын. Кенжесі сіз, түсінікті. Жалпы негізінде қыздар жігіттер, араларыңызда үміткер болып көрген қатысушылар да бар, иә? Түсінесіздер қаншалықты қиын, қаншалықты қатысушылардың қарсы пікірі болады, көрерменнің қарсы пікірі. Сондықтан керісінше жығылғанға жұдырық болмай, одан да бір қолдауларыңызды көрсетсеңіздер, сол дұрыс деп ойлаймын мен. Бекош, не дейсің? Иә, түсініп отырмын негізі. Мерей, мендей басында үміткер болып келгендей істеп отырғанмын негізі. Көбісі әңгіме айтып не істеп отыр ғой. Дұрыс, енді өйстіп батылдығын жинап өзі шынайы келіп отырып өзі айтып отыр ғой негізі, ғашықпын деп. Енді жасырып отқан жоқ. Негізі бір сұрақ қойшы, қай жылғысың жалпы, немен айналысасың? Студентпін, 98 жыл боламын. Студентсің, 90. Бізде Алия қаншада еді жасы? 27-де. 27-де, міні саппа дейін, я, бағана ғана. Қайтадан сол тақырып па? Қайтадан сол тақырып, қайтып өзі де жаңа айтты да, бірақ мен қарсы емесім, кіші болса да, не болса да деген сияқты да. Студентсіне? Студент. Дұрыс, соны біліп алайын дегенмін ғой негізі. Мен енді былай адамның несіне сырт келбетіне қарай өйтіп әңгіме айтпай бірден сұрақты қояйын дегенмін ғой негізі. Өйтіп үміткерді не істемеңдер, қайта қолдап кішкене не істесеңдерші. Алия ханым, сіз де кішкене не істеңіз, ашылып сөйлесеңізші. Диана ханым, Алияны мүлдем танымай отырмын дәл қазір. Білмеймін, Назым, енді сіз жақсы араласасыз, құрбысыз, сіз мүмкін бірдеңке айтасыз, өйткені я сұрағы жоқ, я үміткер қабылдаймын ба, қабылдамаймын ба, білмей отыр. Білмеймін, енді ана жерде Алияның не істеп отқанын мен де түсініп отқан жоқпын. Енді бар ғой, осы жерге үміткерімді күтем деп келді ма, келгеннен кейін босқа ел жұртқа күлкі болмай онда үміткеріңді күтіп отырсаңшы дегім келеді. Сөйтіпке қаншама сөз бар, бостан бос өзіңе сөз келтіріп жатсың, үйіңе сөз келтіріп жатсың. Ана жерде Аруфқа тиіседі бостан бос. Егер сезімдерің болса, иә сезіміміз бар деп айтыңдар, бостан бос мына жерге келіп жаңағы а б деп отырмай. Диана ханым, дұрыс. Агата, Кармела.
Диана ханым, негізі Нұржан, сіз шығар алдында бұл жерде қандай тақырып талқыланып жатқан естідіңіз ғой? Естідім. Сіздің шыққаныңыз мен ойымша қате сияқты, дұрыс емес сияқты. Өйткені Алияның түріне қарасам, негізі таныстықты не хочет с вами познакомиться. Yeah. Мен ойымша ол деген осы орындыққа Аруфтың жайғасқанын күтіп отқан сияқты. Диана ханым, менде на жерде мен вообще, что происходит, не пойму. Сіздер на жаққа жар іздеу келдіңіздер, толықтай дайын болып келдіңіздер, бірақ Настя отқандарың вообще театр деп ойлаймын. Дайын болып келу керек қой, мен дайынмын деп келіп, сосын барып, шымылдық жабылған кезде, мен сұрағым жоқ деген, ол неуважение деп ойлаймын үміткерге. Үміткер сонша батылдығын жинап, жасы кіші болса да дайын болып сөйтіп келді. Ол жобада отыр ғой, значит, ол дайын жұп болуға, танысып көруге хотя бы таңдат шығар деп. Нәжірде мен сұрағым жоқ деген неуважение деп ойлайым. Екеуінде шешілмеген мәселе болса, екеуін да қанса шешіп алу керек. Бұлай не может да бесконечности тянуться. Рахмет, аға, өте дұрыс. Дарина? Кармаға айтқым келеді. Қате болды осы жерге шыққаны. Алия өзі айты, үміткерді қабылдыға қарсы емеспін. Сондықтан үміткер келді, таныстық все тоқтатты. Они же не должны тут как вы играть сцену. Аруф выбежал, ты там не открываешь шымылдық. Не надо, есім бар ма, жоқ па. Они же не должны такую сцену играть, как вы. Так что үміткер білді, то, что бұрынғы жігіті осы жерге отыр. Сондықтан үміткерге сыйластық болу керек. Диана ханым жаңа ғана өзі айтты, үміткерге сыйластық танытып, шықсын, хотя бы немного проявил уважение. Диана ханым өзі айтты, надо болсын. Кармала, қазір сізге сөз кезегін береміз, бірақ әуелі студиямызға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Ол кісі не айтады екен, тыңдап тұрмыз. Алло, қайырлы күн. Сіз эфирдесіз. Алло. Иә. Саламатсыз ба, Диана ханым? Амансыз ба? Қарақалпақстаннан едім, атым Фируза. Фируза ханым, қуаныштымыз. Өзбекстаннан да, Қарақалпақстаннан да бәрі ұлт көреді да, бұл нені передачаны да. Иә. Жұмысымызды тастап көреміз, бәрі жақсы, бала шағамызды тастап көреміз. Енді Өзбекстаннан деп ұлт айыра бермеу керек та, енді оның Алияның ата анасы ұлтқа қарсы болып отыр ғой. Иә. Бірақ бір бірін жақсы көреді. Енді сол жағына кішкене поддержка беріп, Аруф айта алмай отырса да оны, не ұлт жағынан, не мен Аруфты сыйлаймын, Аруф үшін көремін да. Аруф қатты не бала ол. Жақсы көріп тұрды да Алияны, айта алмайды да ұлт жағын айырай береді да ата анасы оның, не ата анасын не қылсын, Алияның өзі шешсін. Демек шешімді қабылдайтын Алия деп тұрсыз, иә? иә қатысушыларға да айтар пікірім бар еді. Мерей де сондай ұлт айырады, келген қатысушыларға да тиісе береді. Кішкене поддержка беріп, қатысушыларын поддержка беріп, екеуі де қалып, екеуі махаббатын жалғастырып көрсе деймін, Диана ханым. Көп рахмет пікіріңізге. Сау болыңыз. Өзбекстаннан, Қарақалпақстаннан Аруфтың жанкүйерлері хабарласып жатыр. Бөлмеңіздерші деп жатыр енші менде. Кешіріңіз, айтасыз. Ұлтқа бөлінбейді ғой, иә? Мына жерде өйтіп театр ойнау бұндай керек емес. Мен бірінші Аруфтан кешірім сұраймын. Аруф, сен үміткер күтуге дайынмын дедің. Алия да дайынмын деді. Дұрыс. Сен қалай ғашықсың Алияға? Мен де солай ғашықпын. Бұлай театр ойнаудың керегі жоқ та, сәл үміткер келді дейсіңдер, медляк кетеді уже. Ұржан, мен кешіріңізші, бұл жерде театр ешкім ойнаватқан жоқ. Және де бұл жерде театр ойнайтын біз актер емеспіз. Жоқ, Алия, кешіріңіз, мен айтатыным вообще басқа нәрсе қазір. В смысле театр? Не деп айтып отырсың? Сен мына жерде отырып ал. Брат, йом. В смысле театр? Сен түсінбедің да мені. Сен ашуға ерік беріп жатыр Алия ханым. Кім? Диана ханым, кешіріңіз. Ашуға еріп беріп жатырмын. Мен негізі мына сүюді бақыт дейтіннің бәрі әлі де сүйіп көрмеген деген Мұқағалидың сөзі бар да. Ғашық болып тұра екеуің қосылмау деген ол түсінеді. Ғашық болған адам түсінеді өзі. Мен бұл жерде былай екеуінің арасына сен инстаграмда көріп ғашық болып қалдың ба енді сонда? Просто инстаграмда көріп қалай ғашық болып қаласың? Сен тағы да ашуға ерік беріп жатсың, брат. Мен айтып бітіре салайын өтініш. Мен арасына түскеніме ұялып отырмын қазір. Мен бұндай кейіпші болатынын білген жоқпын. Екеуі де үміткер күтуге дайынмын деді. Мен де ата анам көріп отыр, мен де ұяламын қазір. Дұрыс айтасыз. Мен де қанша халық көріп отыр, мен екеуінің арасына түскім келмейді. Мен бүйтейін Алия ханым. Мен Дианам. Давай, Диана ханым, кешіріңіз. Сол эмоциям шығып кетті. Ешнәрсе, кешіріңіз. Диана ханым, мен екеуінің арасына түскеніме қазір ұялып отырмын. Шын ғашық болса, ол ұлттан маңызды емес. Ата-ананың да разылығын алуға болады.
Мен осы жерде өзімнің жігіттігімді көрсетіп, мен Аруфқа орнымды берсем, ешкім қарсы болмаса. Өйткені білемін да, екеуі де ғашық сияқты да, Алия да үміткер, күтесің ба деген кезде сөйлеген жоқ та. Дұрыс айтасыз, Нұржан мырза, шынымен де сөзіңізді бөлгім ақ келмеп еді, бірақ әттең жарнама, жарнамадан кейін сіздің өтінішіңізді Аруф қабыл ала ма, Алияның үміткері атана ма, жалпы бұл жерде шешімді қабылдайтын Алия ғой, өйткені Алияның ата-анасы қарсы. Жарнамадан кейін шымылдық ашыла ма, жасыл орындықтың иесі кім атанады, бірге білетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрермен, жарнамадан оралдық, тікелей эфирде қосылайық жобасы, және де кенеттен, тосыннан шын ғашықтардың тақырыбы көтеріліп кетті. Аруф пен Алия, өзіміз айтқандай, қозы көрпеш баян сұлу болып жүр, ата-ана қарсы үміткерлерді қабылдап жатыр, және үміткердің өзінің ұсынысы бойынша мен ғашықпын, бірақ Аруфтың да Алияның да сезімдері, жүректері бір басқа дейді. Нұржан, енді не айтасыз өзіңіз? Мен былай ұнатып келдім, симпатия болды, қатты ғашық болдым, бірақ былай екі оттың арасында қалып кетем деп мен ойлаған жоқпын. Мен олай. Аруф, бұл жерде шешетін сен емес, мен де емес, Диана ханым, ешкім емес, Алия шешеді. Соңғы сөз Алияда болады. Бірақ менің өзімнің ұсынысым, Диана ханым, осы жерге Аруфтың отқанын мен... Шын мен Алия бақыт, Алияның бақыты болу үшін мен Алия Аруфтың отқаны қалайым осы жерде. Қосып кетсе, ол мен үшін мен құрғыл кетпейм, екі жасты қосып кетем деген сияқты да. Шын мен де көрегенді бір қадам болайын деп тұр. Алия, созылып кеткендей бұл тақырып, егер Кармела бастамаса, біз мүлдем ойланбайтында едік, үміткерді жайғана қабылдай беретін едік. Бірақ сіздің сол жерден тұрып, мына жаққа келуіңіздің өзі бір өзіңізді қинап, күштеп отырғандай көріндіңіз. Оны көрермен де көріп отыр. Және... Нұржан мырза дұрыс айтады. Шешімді қабылдайтын бұл жерде Аруф та емес, Нұржан да емес, мен де емес, өзіңіз. Сондықтан шымылдықты ашасыз ба жалпы Нұржан мырзаға? Ашпайсыз. Нұржан мырза, менікі міндет, сұрау міндет, парыз. Көп рахмет келгеніңізге. Осындай бір жағдай болып қалады деп біз ойламадық, кешірім сұраймыз алдын ала сізден. Бірақ сіздің бір талпынысыңыз, екі жасты қосуға деген ниетіңіз, ұмтылысыңыз, оның өз үлкен бағаға лайық. Сондықтан көп рахмет сізге. Алдағы уақытта өзіңіздің бір аруыңызды кездестіресіз деген ойдамын. Ал егер Алия мен Аруф қосылса, онда оның себепкері болашақта Нұржан деп айтып жүретін боламыз. Айтарыңыз бар ма? Айтарым бар. Көп айтарым, бірақ бір-екі минут қана айтып кете салайын. Біз тыңдауға дайынбыз. Мен барлығына дайын болып келдім, жаңа баста айтқандай ше. Менде вариант жоқ екенін біліп те келдім. Шымылдық ашылмайтынын да мен білдім, бірақ үміт болды менде 1%. 1% үміт болды. Мен жаңа сыртта отырған кезде екеуінің жаңа әңгімелері, осы студияда болған әңгімені барлығын тыңдап тұрдым. Дұрыс сияқты да қосылғаны. Зачем ол? Ғашық адам өзінің ғашық адамынан айырылу, ол өте қиын нәрсе. Құдай ай дейді ана. Біледі да уже. Мен кішкентай шығармын, мүмкін мен 21-де шығармын. Бірақ әңгіме жаста емес, Рамазан айтты. Рызам, әңгіме жаста емес. Мысалы, не бір ана арақашықтық, қыз үлкен болатын жұптардың бәрі стратегия бұзып жүрген жұптар бар. Оның бірі Рамазан. Бақытты болыңдар. Рамазан, тағы өмірде де қаншама адамдар бар, сол сияқты мен арақашықтық маған разница болады деп мен ойламаймын. Тек осы Аруф пен болған арақатынасы сол үшін мен білдім бұндай болмайтынын. Отырсын осы жерге келіп, ұсыныста мен де енді бірдеңе шешетін адам емеспін ғой. Мен енді ұсыныс отырсын, зачем ол былай екеу үміткер қабылдамай қойсыншы. Сырттан келетін үміткерлерді де мен аяп отырмын да. Дұрыс. Мен жаңа шығатын кезде, Диана ханым, мен қандай сезімде болғанымды мен айтып жеткізе алмаймын. Шығайын ба, шықпай ақ қояйын ба? Мен шығайын, қосып кетейін дедім. Құр болып кеткенше мен шығайын, қосып кетейін, мен ұсынысымды білдіріп кетейін дедім. Ай. Ғашық.
Алия ғашык, білем, Аруф та ғашык. Ғашық адам үндемейт, үндемеген келіскеннің белгісі дейді. Аруфқа қандай ақыл кеңес берер едіңіз жігіт ретінде? Аруф менің ағам ғой, мен оған ақыл кеңес бермей ақ қояйын бір. Өзімнің ойымды айтайын, Аруф жігітсің ғой. Үміткер келді ма? Үміткер қабылдатпа сен. Сен мен де үміткер қабылдауға дайынмын деп айтпа. Отыр, үміткер қабылдамаймыз де. Біз шешіп алайық те. 2-3 күнде сөйлесетін нәрсе ғой. 2-3 күнде шешіп алатын нәрсе ғой. 2-3 күн уақыт беріңіз, Диана ханым, біз үміткер қабылдамай қояйықшы деңдер да. Сөйлесіп алыңдар. Екеуіңнен жақсы жұп шығады. Жас мәселесі, сен де кішкентайсың, екі жас. Жас мәселесі маңызды емес, ұлт та маңызды емес. Сол айтқым келген, Диана ханым, барлықтарыңызға рахмет. Мен анамнан кешірім сұрайым. Анам айтты, балам, адамды ұялтпа деді. Мен бұндай болатынын білген жоқпын. Мама, кешіріңіз. Анаңыздан біз де кешірім сұраймыз, сізге көп рахмет. Нұржан, қолыңызды алып қойсам бола ма? Шынымен де нағыз ер азамат екенсіз. Бақытты болыңыз, сау болыңыз. Жақсы. Зияна ханым. Аруф, қазір менің ойымша Гизат шымылдықтың еш қажеті жоқ сияқты. Үміткерді қайтардық. Шымылдықты ашсақ та болады. Я, Аруф. Не болып кетті? Үміткерден ұят болады деп мен алдын ала айттым. Тіпті үміткер саған жетпеген батылдықты өзі танытып, Аруф, үміткер қабылдама, үміткер тіпті қабылдатпа, қосылып көр, тырысып көр деп айтып жатыр, білмеймін енді. Сіздер Алиямен сөйлестіңіздер ме жобада, сөйлеспедіңіздер ме? Бізге, біз қосылайықшы, үміткер қабылдамайықшы деген ұсыныс Аруфтың да тарапынан, Алияның да тарапынан келмеді. Олар екеуі де дайын, барлығы ұмытты. Ары қарай жалғастырамыз деген ойда жүрдік. Алия да білді, Аруф та білді бұл жобаға келгеннен кейін, міндетті түрде әйтеуір қашан болмасын үміткер келеді. Сол кезде не істеймін деген ойда жүргендеріңізді мен қазір түсінбей отырмын. Қайталап айтам, Кармелаға рахмет, осы тақырыпты ашып берген. Алияның айтары жоқ. Кешірім сұраймын сізден. Жобадан не дейді енді. Мен осыны айтқам басында, полностью ұмытып кеткенім жоқ деп айтылған осы. Енді... Онда Нұржанның сөзін аяқ асты етпейік, жасыл орындық бос, Аруф, өзің жайғассаң болады. Аруфтың бұл орындыққа отыруы, екеу қосылады, я болмаса, қазірден бастап жұп атанады деген сөз емес. Шынымен де байқадық, көрдік, көзіміз жетті, араларыңызда әлі де болса шешілмеген түйін бар, мәселе бар. Білмеймін, мүмкін тіпті бір-бірлеріңізді әлі сүйетін де шығарсыздар. Және жарнама барысында бізге жеткен ақпарат бойынша демалыс күндерінде Аруф пен Алия кездескен екен. Иә. Yeah. Сол жайлы айтып берсеңіздер, бұл дұрыс па, сенің ойынша, Аруф, неге? Кімді алдап жүрсіздер, бізден неге жасырып жүрсіздер? Оны Назым біледі, Назым нозы айтсын. Назым? Назым да жасырыпты, жарайсыз, Назым. Жоқ, бұлай болды. Мен кеше үміткерім маған хабарласқан етті. Жаныңа подружкаңды алып шығасың ба, мен досыммен келем деп. Сонымен жарайды деп, мен Алияға бірінші Жанатқа хабарласып едім, Жанат көтермеді. Сосын Алияға звондадым, Алия келем деді. Бірақ одан кейін Алия келе жатқан кезде мен айттым, бұл жақта Аруф бар екен деп едім. Аруф бірден Алия келмесін де келмесін деп сөйтті. Сонымен Алия келіп тұрған таксинан уже кірмейм деп, солай не істеді екеміз, сөйлеспейміз деп. Сосын мен айттым, жарайды, онда мен үміткеріммен, үміткерім досыммен өзім отыра берейін. Сендер действительно бір нүктесін қойып алыңдаршы, хотя бы ең болмаса бір дос болып қалыңдаршы, бір жерде отыратын адамсыңдар ғой. Ұрыспай, тек қана бір нүктесін қойыңдаршы, сөйлесіп алыңдар дедім, болды. Ақыры келіп тұрғаннан кейін. Бұны арнайы кездестіру емес, осылай совпадение болып қалды. Қызық екен, кездейсоқ кездесу деп жатыр. Алияров, кездескен екенсіздер, не сөйлестіңіздер, не шештіңіздер, біз де біліп отырайық.
Ештеме кеше шеше алғанымыз да, дұрыс шеше алғанымыз да жоқ. Ұрысып қалғанымыз көбірақ шығар, чем жақсы сөйлескеннен. Потому что не дейді, бар, мен, оны ренжіші бар, мен ренжіші бар оған деген сияқты. Екеуміз сөйлескен жоқ біз. Назым, сөйлесіндер деп екеумізді нетті, бірге отырындар сөйлесіндер деп. Бірақ сөйлесе алмадық екеуміз сондай. Екеумізде қырсық бізді. Алия, бірақ сіз қазір көзіңізге жас алып отырсыз. Ол да бір дүниенің дәлелі ғой. Жайдан жайсыз жыламайтын едіңіз. Мен негіз жылай қоймайтын адам, негіз. Білмеймін не. Яна хам, айтсам бола ма? Мына жерде екеулерін былай қарап отырым да, екеуі негізі бір-біреуіне тат, ғашық, жақсы көреді. Мен таң қалатын неге? Осы махаббат бар ма? Зачем вот гордость бар ғой? Мен түсінбеймін. Первый шаг қыз жасай ма, жігіт жасай ма, не имеет значения. Айтыңыздар, иә, мен жақсы көремін, мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Қайттан бастайықшы деп. Онда тұрған не бар? Или біреу сіздерді өлтіріп тастай ма? Жоқ, шын ғой енді. Отыр екеу бір-біреуіне қарап айта алмай. Жанат, бұл жерде ата-ана қарсылығы деген дүние де бар. Жоқ, оны түсініп тұрмын, Диана ханым, мен айттым ғой алдында пример жасадым. Негізі менің інімде өзімнің келінім, туған інім, басқа ұлт, вообще қазақ емес. Соның өзінде де мен мамама түсіндіріп айттым, мам, менің інім жақсы көріп тұр ғой, екеу жарасып тұр, неге үйленбеске, бір шанс беріп көрші деп. Қазақтың келінінен кем емес менің келінім. Сәлемін жасайды, бәр нәрсе істейді. Сондықтан мен ойлайым, адам жақсы көрсе, бәр нәрсеге көнет деп ойлайым. Рома? Негізінде Жанат олай айту, оңай негіз ауызбен айту. Махаббат жүрген кезде, махаббат болған кезде қиын ол, көп нәрсе қиын. Иә, бала өскенше, немере өлгенше, ата-ана келсе, ол разығын алуға болады. Бұл жерде мәселе ата-ана емес, өздерінің арасындағы түсініп қалайтсам болады. Махаббатта болады, сонда бір-бірін түсінбей, гордость деген болады, тағы басқа мәселелер болады, қызғаныш болады. Арада шешілмеген мәселе бар сияқты. Айту оңай бізге. Шыны керек. Жоқ, айту оңай, сол үшін айтты ғой алдында. Бұл жерде ше, Диана ханым, жалғыз ата-ананың разылығы ғана емес сияқты. Себебі кеше мен Алияның мамасымен біраз уақыт сөйлескен болатын. Сол кезде Алияның мамасы да іштей ренжіп жатыр да. Енді ата-ананың жаңағы осы жерде Аруф кішкене көзіне жас алып еді. Сол кезде Алияның мамасына көптеген адамдар неше түрліні жазып, біраз ауыр сөздер айтқанда ол кісінің да көңіліне тиеді ғой. Ата-ананы көп айта бермеңдерші деген келеді мына жерде. Менің әжем бар, үлкен әжем. Мамаға ұрысты да. Неге арылсасың, екі жастың ортасына деп қатты ұрысты да. Содан кейін мама оны Назымға андай айтты. Хабарласты. Бізде де студиямызға хабарласқан жан бар екен. Тыңдайық, көрерменіміз не айтар екен. Алло, қайырлы күн. Сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Иә, тыңдап тұрмыз. Алло. Иә, сіз тікелей эфирдесіз. Мен Аруф пен Алияға пікір айтайын деген. Тыңдап тұрмыз. Неге үміткерлерді қабылдамайтын болса, сезімдері болса, неге ана жерде отырады, Алияның сезімі бар екенін білді де, Аруф Алия да өзінің сезімінен бар екенін білді де, екеуі де үміткер қабылдайды. Бекер анандай кино қойып отқан сияқты бір, сырттан қарасаң бір кино қойып отқан сияқтысың ғой осыларды көрсең. Енді киноның да тақырыптары, көріністері өмірден алынған ғой, сондықтан солай көрінген шығар сізге. Жоқ, просто мен көрермен болып пікірімді айтқаным ғой, сырттан қарасаң кино бір сценариймен қойып отырған сияқты барлығы. Бізде сценарий жоқ. Егер сізге солай көрінсе кешірім сұраймын, бірақ бұл жерде шынайы махаббат болып отыр. Рахмет хабарласқаныңызға. Бірақ қайталап айтам, бұл біздің жоспарымызда болған жоқ. Біз керісінше Алияға жаңа үміткерді кіргіземіз. Ары қарай таныстар жалғаса ма екен деп ойлап отырған кезде өзіңіз көрдіңіз не болған. Бұл ешқандай да сценарий емес. Бұл мүмкін екеулеріңіздің қойып жатқан қойылымдарыңыз емес пе? Яғни қатты кешірім. Келісіп алып. Жоқ, біз даже не общаемыз. Қатты кешірім өтінемін. Мен шын ойлағам. Мүмкін бәрі жақсы болып кетеді деген сияқты үміткер қабылдаймыз. Бірақ мен осы жерге шыққаннан кейін
мен тілім екі байланды, мен өзім үміткер қабылдамайтын түсіндім сол кезде. Саған бір білмеймін. Шын, бұл мен шынайы эмоциям. Кешірім, қатты кешірім сұраймын, жаңа үміткерден де өте қатты ұят болды. Шын айтам, шынайы кеп тұр екен, менің осы істеп атқаным, білмеймін бір. Дұрыс емес, қатты дұрыс емес болды. Алия, сізге нақты бір сұрақ қояйыншы. Ара қатынастың ары қарай жалғаспай қалуына тек қана бір себеп сол ата-ана қарсылығы ма? Сол үшін ғана ма? Жігіттер қауымы не дейді екен, Бекош? Жоқ, наверде жаңа үміткер жақсы айтты да, негізі естіп-естіп өзінің сезімді білдірді. Аруфқа орнын беріп жатыр негізі. Дұрыс емес мына жерде істеп отқандар ше, ата-ана разылығы ол деген бір алматындар ма, көріп отырсыңдар ғой оның алдында не болған. Енді кеп қайтадан қазір сезімдерің бар болып қосылатын болсаңдар да арты осындаймен аяқталады. Өйткені тақырыптың өздері айтып отыр ғой, ата-ананың разылығы үшін біз алмат осындай болдық, біз араласпаймыз қазір деген сияқты. Ертең қазір қанша жерден қосылсаңдар да арттарынан тағы да есіп не істеп айырылысып кетесіңдер. Мына жерде істеп отқандарың дұрыс емес. Рахмет, Бексұлтан. Әсем. Диана ханым, осы жерде Бексұлтанмен толықтай келісемін. Ата-ана разылығы дегенді әрқашанда бірінші орынға қоямыз ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, қазір енді үміткердің орындығына отырғанмен не пайда деймін да, шынымен де қайталанып жатыр, оны бәрі көріп отыр қазір. Мен ойлаймын, мүмкін сендерге бұл бағдарлама керек емес шығар қазір. Мүмкін өмірде біраз уақыт керек шығар бір-бірінді ұмытуға, а бірақ та ата-ана разылығы болмаса қосылып керек емес деп ойлаймын. Мен өзімде таңдау болса, мен ата-ана разылығын таңдаушы едім. Жайық. Мен де Бексұлтанға толықтай қосылам. Бұл жерде екеу үстіп сырт көзге екеу әдістеп отқан сияқты болып көрініп отыр да, негізі бұл жерде екеуі де қазір қатысушы боларын болып алды да, енді кармала мен тура Рамазанның ісін қайталап отыр да. Мен айтарым, Аруф үйтіп жасағандарың керек емес негізі. В смысле, Жайық не деп айтып отырсың? Жоқ, қарашы. Қарашы, егер де сендер ғашық болсаңдар, оны сыртта өздері бақылап тұрсаң. Жайық тоқташ. Мен саған Жайық сөйлеп отырмын. Сізді араластырма мына жерде. Жоқ, араластырған кезде араластырма сырттай болып қара. Жайық, егер сендер жігіт болсаңдар, сыртта осы мәселелерді шешіп алушы едіңдер. Менің бауырым сияқты үміткер болып шығып, ұнатқан адамдарға үміткер болып келуші едіңдер. Сендерге мына жерге не надо бар ғой, мына жерге екеуі қатысушы кеп, бәрін қатысушы болып алып, бұл жерге сосын келді. Типа екеуі мына жерде елдің алдында мусипусип болып ғашық болып бүйтіп жүрудің қажеті жоқ бұл жерде. Сен айта бересің, ғашық болмаған адамсың ғой, қойшы. Жоқ, ғашық болмағанда емес, бұл жерде отырады да жүк болып. Аруф, егер де сезімің болса ше, действительно сезім бар деп мойындаш, және де елдің алдында жүрсің. Сезімім бар, иә. Және де Алияның анасына сезімің болса, мен действительно лайық екеніңді көрсетші осы елдің алдында. Аруф, қарашы, Аруф, қарашы, осы күнге дейін сезім жоқ деп келдің. Сонда сен Алияның келетін сезімім жоқ деп айтқаным жоқ. Сезімім жоқ деп айтқаным жоқ. Ұмытуға тырысып жүрмін дедім. Жоқ, мына жерде. Онда не үшін үміткер қалдап отырсың, айтшы? Құдай тұр ғой. Керек жоқ, мына жерге екеуің қатысушы болып политикаларыңды құрып қорып бұл жерге ше. Істесіңдер ма? Менің бауырым сияқты, еділ сияқты істеңдер. Жоқ, мына жерде не термеш политика деп. Мына жерде шынайы болып тұр. Құдай тұр төбемізде. Мен олай болған білген жоқпын бар ғой. Олай үміткер келіп, мен мына жерде оны қабылдамайтын. Мен оны не ожидала сама, честно айтам саған. И мен олай біз ойлап сондай болған жоқ ештеңе, біз реально солай болып қалды. И мен әже кінәлі емеспін олай болып қалғанына, шын. И это реально бар ғой. Диана ханым, бірдеңе айтайыншы, енді бұл жерде екеуі қазір махаббат несі болып екеуі бір біріне ғашық болып жатса, бұл жерде андай кармала мен Рамазан сияқты өйтіп иммунитет ештеңе бермей ақ қояйықшы. Уже мына жер бар ғой, керек емес иммунитет, сондай болып кетті. Керек емес иммунитет, мен саған айтамын, мына жерде айтудың қажеті жоқ. Араластырма дедім мен саған. Өйтіп айтудың қажеті жоқ, уже сен мына жерде қатысушы болып аласың. Сен уже үміткер болып шыққам, шығу керек болсы, мен дайынмын. Мәссаған. Онда мен Назымның пікірін қолдаймын, сезім бар болса айтылсын. Анасына дәлелдеу тек қана Аруф сенің ғана қолында. Оны Әлия растай алмайды. Аруф мені сүйеді, маған сеніңіздерші деп, барлығы саған байланысты. Ер жігіт инициативаны қолына алу керек сияқты, Рома. Негізінде көп мына жерде айта береді, қатысушылар да көрермендер де қатты айтып жібереді. Сендердің өмірлерің кино сияқты, жаңа Дарина да
айтып жатыр ғой осындай осындай деп. Негізі өмірдің өзі кино шыны керек. Өзім өміріме қараймын, бір кішігірім американдық кино сияқты шыны керек. Сендер білмейсіңдер, ғашық болып көрмегенсіңдер. Жайық, мен саған бұрында айтқам, Еділ ғашық болып көрген, сен ғашық болып көрмегенсің Еділ деп айт, Жайық деп айтқам. Сен білмейсің, сезім бар кезде сендерге айту, айтпайсың ба, неге айтпайсың ба деп айта бересіңдер. Сезім бар кезде ол айта алмай қаласың, өз момент келеді айтатынша. Сезім осындай момент болады, сол кезде айтасың. Ол айта салатын нәрсе емес. Жоқ, Рамазан, сезім болса Еділ сияқты үндемей шығып кетіп, нақ үміткер болып келмедің. Айтшы, сезім бар болса неғып сөйтпедің? Мен шығам деп айттым ғой, сен неге? Еділ емес қой? Жоқ, сен айттың, бірақ істеген жоқсың ғой. Редакцияның айту бойынша, мына жерде сендердің айту бойынша мен осы жерде қалдым дәлелдеу үшін. Сен олай жоқ, сендер басында үстіп жұп болып отырғанда ішіңді тырна мақма. Мен айтам, просто махаббат, махаббат бар. Мен де бауырым отқан қалайым. Мен қасымда бауырым отқан қалайым, жұп болып. Сен бауырың өзі кетті, бірінші жұмыс деп кетті да. Ол дәлелдеді. Ол дәлелдеген жоқ, дәлелдеген жоқ. Ол ойлады, кіммен, Еркежанмен бірге жұп болам бір нәрсе деп ойлады ол, мен білемін. А Еркежанның сезімі басқа біреуде. Мен ойлаймын, бизнес жайында. Сен, сен өз стратегиясың. Сендер стратегиялы болу керек. Рамазан, Жайық, кезекпен кезек сөйлейікші. Түге істілмей кетті. Олар біледі. Да, білет, басында үйтіп иммунитет алып екі жыл отырды басында Ерболмен. Отырды ғой. Сол сияқты бұл екеу соншалықты политикада соншалықты. Соншалық ғашықпыз бірдеңке дейді да, соны дәлелдей алмайды да, мысалышы. Бауырым, мен мысал қара. Мені тыңдашы. Менің бауырым дәлелдеді. Маған иммунитетінің керегі жоқ. Тоқта, тоқта Харуф. Мен нағып ішім күймейді. Мен де бауырым отырған қалайым қасымда. Жұп болыпшы. Бірақ ол үйтіп жасаған жоқ та, ол өзінікін дәлелдеді да. Еркекше істеді. Мен үміткердің креслосында отырмын вообще-то. Жоқ, қарашы, кім? Аруф, Рамазан да сөйтіп айтты. Қазір сен сөйтіп айтып отырсың. Жоқ, сен Жайна ханым Жайықтың неге ішін күйіп отыр? Айта берген сен бауырыңша тоқташ. Жігіт болсаң да, Жайықтың аш, Жайық. Сабыр сақта. Жайық сабыр сақта. Еділ шықты да, айтты, мен жұмыс барысымен кетіп баратырмын деп өзі айтты, иә? Ол жерде мысалы сезім білдірген жоқ. Сосын Еділ өзі кіріп келді, сол кезде бәріміз таң қалдық, сен қалай келдің деп. Сосын айтты, Еркежанмен сөйлестік, осындай осындай деді. Ол өзі барысында шығып кетті. Мүмкін ол да қалар ма еді, если бір нәрсе болса, бізде мүмкін сұрайтын еді. Жоқ, сен дедің, үміткер боламын деген деп жай сөз оқпалды просто. Жайық, айтасыңдар, бірақ істемейсің. Жай болғаны жоқ, бауырым. Менікі ше жай болғаны жоқ. Сол үшін қой артық. Енді Аруфты тыңдайықшы, жігіттер, бұл жерде мәселе Рамазан мен Кармела жайында емес қой, Әлия мен Аруф жайлы. Демек, Аруф, сен болашақта өзіңнің орныңды босатуға дайынсың? Иә, дайын. Иә, бауыржан. Яна ханым, сырт көзден қарап байқап отырмын да, негізінде Аруфқа да қарасам да, Әлияға да қарасам да бір-біріне сезім бар сияқты негізінде. Сол үшін мүмкін болса, Аруф, мүмкіндігін жіберме, қайтадан сөйлесіп көр дегім келеді саған. Рахмет, бауыржан. Жанат, мен мына жерде айтып отыр, Аруфтың сезіміне мен 100% сенемін. Одан кейін жаңа Әлия айтып жатыр ғой, мен әке шешем қарсы, жаңағы Аруфқа қарсы. Егер сенің әке шешең қарсы болса, Аруфтың осы жерде қатысушы болып келгенін біле тұра сен де обратно келдің ғой осы жерге. Егер мен ойлаймын, мүлдем қарсы болғанда сен келмеуші едің деп ойлаймын. Мүмкін басқа да бір себептер бар. Сен көп нәрсені білмейсің просто. Жоқ, бас, сен неге сезім, махаббат бола тұра сол адаммен, сен тағы да соны біле тұра осы жерде көретініңді, сен қайттан тағы да келдің осы жерге. Сенің символ әкешшен қарсы болса, сен наоборот, сен оны қаршуың керексің ғой ол адамнан. Алина? Жаңа хан, мен де қосылам Жанаттың айтқанына. Жаңа Алияның келгені кішкене қате болған сияқты. Шынымен де андай, егер де шынымен жақсы көрсең, если ты знаешь, что сен жаңағы атаңнан қарсы, мен көріп тұрмын, то что Аруфтың жағынан бір шынымен де бір сезімдер бар сияқты болғанышы. Сондықтан да енді білмеймін, Алияның осы жерде отырғанын түсінбеймін мүлдем. Еркежан? Диана ханым, негізі Аруфтың бірінші күні келді үміткер болып, сол кезден ақ негізі білінген болатын Алияны ұмыта алмай жүргеніне. Оны теледен артынан көрген Алияды көріп, Аруфтың қасқыршы болып қалғанда артынан ерді деп ойлаймын да. Екеуінің арасында сезім бар екені прям айдай анық көрініп тұр. Және тікелей Аруфқа сұрақ қояйын дегенім, ата анамыз, Алияның ата анасы қарсы болып тұр. Сен өзің жеке Алияның ата анасынан алдынан өтіп пе едің? Жалпы жағдайды түсіндіріп, сүйем күйем деген сияқты. Отылған еді, иә. Но сонда да қарсы шыққан олар. Енді қазір не болса да мен дайын, реально. Не болса да. Жоқ, Аруф, сол кезден ақ дайын болмадың. Қазір дайын болсаң да, сол кезден ақ, сырттан ақ дайын болмадың. Сол кезде де дайын болғам. Ештен кеш жақсы деген нәрсе. Жоқ, қарашы, тоқта, сен тыңдашы. Назым, бұл жерде вообще мен ойлаймын, осының бәрі қастарға сенбеді. Сен де ойлаймын мен негізі. Осы Аруфтың келгенін көріп, может, сен барасың қатысушы болып үміткер анашады заявка толтырасың деп, может, сен шығарсың, өйткені сен кімнің құрбысысың ғой.
Альяның. Ойбай, не деген фантазия, я? Жоқ, сөйтіп көріп отырмын, сөйтіп көріп отырмын негізі. Осы фантазиямен кино түсірсе сен? Жоқ, сендерге түсіру керек сияқты ғой, осындай осылай күшті бір не жоба жасап отырсыңдар. Мен білмеймін, мен просто елдің көзімен қарап отырмын. Қазір бағана көрерменіміз айтты, сырт көз сыншы дейді. Көрерменіміз айтты тура сондай. Жайық былай, карантин уақытында Алия айтты, Қарағандыға кетіп қалдым, сол жақта айырылысып кеттік деп. Мен карантиннің алдында көргем, одан кейін не болды, не болғанын білмеймін. Осы жерге келгенде көріп отырмын Алияның. Алияның қатысушы болып келетінін білдім ба, білмедім мен. Оны тек қана редакция ғана біледі. Жоқ, қара. Енді сен осылай жасаса деген шығарсың. Айырылып кетеді, эфирге келді, бәріне дайынмын деп отырады. Бір еділ бір жана бір геройство жасағандай сонша үлгі еттің ғой бізге, керемет. Өйткені ол менің бауырым. Сен білесің ба еділ туралы неғып айтып отырмын мен бұл жерде. Мен таңертең келдім ш, мысалы қасымда еділ жоқ, мысалы маған одинокая натура конкретно. Бауырым отырды, мен оны күнде көріп отырдым. Қойшы, еділ не істеп не қойып жүрген точно білмейтін бала ғой. Жоқ, қараш, бұл жерде жайық ол еділдің өзінің қалауы ғой, біздің емес. Ешкім оны насильно еділ шықта еркежанға шық деп, ешкім оны насильно ешнәрсе істеген жоқ. Еділ ол үндемей шықты да айтқан жоқ, мынаяқта үміткер болуға дайынмын деп, үміткер болған жоқ, ол айтпай істеді. Жайық, рахмет, сөзің аузыңда. Еділ деп жатырсыздар. Еділ бүгін студияға өзі шығады, сол кезде бетіне айтасыздар, не істеп жүр, біліп жүр ма, істеп жүрген білмей жүр ме. Алия мен Аруфқа оралатын болсақ, мүмкін біреу шынымен де үміткер атанатын шығар. Барлығы Алияның жауабына байланысты. Дәл қазір жарнамадан кейін қайта қауышамыз. Қосылайық жобасы тікелей эфирде Еуразия бірінші арнасында. Күтпеген жерден қайталап айтам, Алия мен Аруфтың тақырыбы көтеріліп, екеуі тіпті бір-біріне деген сезімнің әлі сөнбегенін сөзбен болмаса да көзбен жеткізіп отыр, дәлелдеп отыр. Үміткер орнын босатып Аруфқа ұсынған еді. Не, Аруф? Жана ханым, енді осы жерде осы орындыққа отырдым. Мен шынайы жақсы көргем, әлі дәсік бор жақсы көрем. Сау үшін осы орындықта үміткер болуға мен дайынмын. Аруфтың сезімі сөзі де осы, Алия. Аруфтың сезіміне, білмеймін, барлығымыз бірдей сенетін сияқтымыз. Өйткені жылап тұрып та айтты, былай да айтты. Тіпті дәл қазір біздің видео инженерлерін дайындаған видеосы да бар екен. Аруфтың сөзі дәлел болсын. Көрейік. Аруф, шыныңды айтшы, сен сол ғашығыңды ұмыттың ба толығымен? Әлде жүрегінің бір түбінде, әлі де бір естеліктер, сезім қалды ма? Енді ұмытып кету азан емес. Дәсем де. Иә, жарнама барысында біздің видео инженерлер осыны іздеп тауып дайындаған еді, Алия. Мен бүгін үй ішімен сөйлесейін. Алияның тіпті сөзі де жоқ, тек қана көз жасы. Аруф, Алия, сіздерге бір күн мүмкіндік берейік. Алия, жақсы көресің ғой, айтсайшы, жақсы көрем деп, мойындаш. Алия, сіздің сезіміңіз бар ма? Мойындайсыз. Анаңа дәлелдеш, вот действительно жақсы көретініңді көріп отқан шығар қазір. Сезім шынайы екен. Оны Алия емес, Аруф дәлелдеу керек сияқты айтқанымдай. Алия, жалпы барлығы оңынан болса, анаңызға сіз де Аруф та түсіндірсе, анаңыз көнуі мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Білмейсіз. Дәл қазір онда сізде мүмкіндік бар. Тікелей эфирде анаңыз көріп отыр, білесіз оны. Анаңызға айтар сөздеріңіз болса? Мен үйге барып сөйлесейін. Қазақстанның алдында емес, үйге барып.
Да, Руф, сенде мүмкіндік бар. Әлияның үй ішіне, сәлем жолдауға, өзің қалай жақсы көретіндігінді айтуға. Галия тете, мен Әлияны шынай жақсы көргем, жақсы көрем. Осын дәлелдеуге сізге де тырысам. Ұлт масаласы келетін болсек, мен ойымша екі адам бақты болуға ұлт мәселе болуы мүмкін емес, о дұрыс емес мен деп ойлаймын. Егер мен сезімім болмағанда, мен мына орындыққа келіп отырмаған болар едім. Соны айтарым. Маған мүмкіндік берсіз, берсеңіз, тұрсам. Алияны ары қарай қинап, күштеп, қысым көрсетпей қояйық. Айтқанымдай, ойлануға уақыт бар, үй ішімен ақылдасуға. Және ертең сіздерде соңғы күн, осы жерге шығып, бір жақты шешімдеріңізді айтасыздар. Бізге де, халыққа да әділ шешім қажет. Әділдік болу керек, жайықтың да сөзінің жаны бар. Оған Аруф сен де қосыласың, Әлия сіз де қосыласыз деп ойлайым. Бірақ ойлануға бір күн мүмкіндік біздің ұжымның тарапынан сіздерге. Қандай да шешім болса, ортаға келіп өздеріңіз айтып бөлісесіздер деп ойлаймын. Бірақ мүмкін барлық қағидаларды, стереотиптерді бұзып, шын ғашықтар қосылады деген оң шешіммен келесіздер. Біз соған үміттіміз, сенеміз. Ал қазір орындарыңызға жайғассаңыздар болады.